Осы сәтті пайдаланып, төрт көзіміз түгел жиналғанда бірер мәселені ортаға салайық. Құрметті президент, тілегім көп болғанмен, арманым біреу. Өткен жылы менен Жамбыл Зинулин деген тілші президентпен кездессеңіз не айтасыз деген сұрақ қойып еді, дәл осы сәттің болатынын сезгендей. Менің сол кезде елге берген бір уәдем бар, сол уәдеме қол жеткізетін сәт туып тұр, ендеше соны айтқым келеді. Алғашқы айтпағым, мәдени майданда қазақ үшін, оның руханият үшін, ұлтымыздың ұлы болмысынан айырылып қалмау үшін, бүгініміз тозып, ертеңіміз азып кетпеу үшін негізгі мәселе ұлттық дәстүр мен өнер. Тәуелсіздік алғалы бері еш ескерілмей тасада қалтырылған ұлттың төл өнерін төрге шығаратын уақыт келді. Қорқыт атамыздың қолынан түспеген қобыз, Сүйінбай сөзімен абырой намысымызды асқақтататын айтыс, Күй атасы Құрманғазы мен Тәттімбет, Маңғыстаудан сыр бойына дейін жыр төккен сүлейлер мен қайқылар, әлемді әнімен мойындатқан әмірелердің мұрасы бүгінгі күні өздеріне лайық тұғырға көтеріле алмай келеді. Қазақ ұлтының перзенті ретінде бұл жағдайды жеткізбеу маған сын. Өйткені дана халқымыз өткенін ескермегеннің келешегі болмайды деген. Салт дәстүр мен ұлттық өнерді насихаттау келешек ұрпақтың санасын сергек, ойын салмақты, идеологиясын таза сақтайды. Қадірлі Қасым-Жомарт Кемелұлы, сізбен бірге дәл осы жиында үкімет мүшелері толық отыр. Осы сәтті пайдаланып, ұлттық дәстүр мен өнердің ордасына айналатын оңаша шаңырақ қажеттігін айтқым келеді. Мәселен, Қытайдағы дәстүрлі Пекин орталығы, Италиядағы Ла Скала, мынау қырғыз ағайынның дәстүрлі Манас орталығы өз ұлтының төл өнері мен дәстүрін сақтап, дамытып отыр. Бізге де осындай республикалық деңгейдегі ұлтымыздың ән, күй, жыр, айтыс, термелерін әлемге танытатын бір дәстүрлі ұлттық театр ауадай қажет. Ол жай ғана театр емес, қазақ ұлтының рухани байлығын баршаға паш етіп, ұрпақ тәрбиесіне оң әсерін тигізетін орталық болатынына еш күмәнім жоқ. Құрметті президент, мені толғандыратын тағы бір мәселе бар. Ол ұрпақтың патриоттық тәрбиесінің әлсіреуі. Бұл орайда да ортаға салар бір ойым бар. Тәрбие тал бесіктен басталады деген атам қазақ жас буынның жалынды болып өсуіне ерекше мән берген. Сондықтан болар сонау ерте замандардан бертінге дейін біз өз ұл-қыздарымызды жігер беретін жырлар мен ұлттық рухын асқақтататын шығармалармен сусындатып өсірген едік. Жерімізге жоңғар шапқанда Қазбек бидей аталарымыз біз қазақ деген мал баққан елміз, ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз, елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзаға үкі таққан елміз деп тәлім берген буыны ұлы даламызға қалқан болып еді. Ұлттығымызға қатер төніп, болашағымызды сынға түскен сағатта Ақтанбердінің күлдір-күлдір кісінетібін бесіктен бойына сіңіріп өскен қазақ баласы даласын қорғақ болды. Ұлан байтақ жерімізді тек білектің күшімен емес, тәрбие мен білімнің арқасында сақтағанымыз бәріңізге мәлім. Қазіргі заманда өз дегеніңді қатыгездік пен күш арқылы дәлелдеу, менмендікке салыну барып тұрған ақымақтық. Керісінше әрбіріміз мейірімді, ұстамды, кең болғанымыз жөн. Адамның мықтылығы оның рухани һәм мәдени биіктігінде. Ал оны қалыптастыратын ұрпақтың санасына сіңіретін рухты жырлар мен заманына сай ұлттық әдебиет. Бүгін өкінішке орай біздің жас буын аязда келіп тұр, бізге сәлем беріп тұрдан аса алмай отыр. Осы олқылықтың орнын толтыру мақсатында сізден және үкімет мүшелерінен мемлекеттің барлық мектептерінде 7-ші сынып пен 11-ші сынып арасында тәуелсіздіктің бағасын түсіндіретін, отанды шынайы сүюге баулитын шығармалардан тұратын жаңа қазақ әдебиеті атты пәнді енгізулеріңізді сұраймын.